Мұқағали Мақатаев, «Қара өлең». Қалқам, мен Лермонтов, Пушкин демен, Есенинмін демедім ешкімге мен. Қазақтың қара өлеңі құдіретім, онда бір сұмдық сыр бар естілмеген. Жат жерде жастанғанда жазатайым, қанымен жазды мүмкін ағатайым. Қасиетінен қара өлең айналайын, қазақтың дәл өзіндей қарапайым. Түзу-түзу тілінген таспадайын, қамшы өремін таспадан басқадайын. Қаламасаң қамшымды аулақ жүргін, қараша үйдің есігін ашпағайын. Түзу-түзу жыртылған аңыздайын, аңызыма неге нәр тамызбаймын? Қазақтың қара өлеңі қаза болса, қара көзден неге қан ағызбаймын? Ізденімпаздық менінде бар өнерім, бұдан жасап бидай мен тары егемін. Қазан миым бәрінде қайнатады дара қойып қазақтың қара өлеңі. Ақынмын деп қалай мен айта аламын, халқымның өз айтқанын қайталадым. Күпі киген қазақтың қара өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарамын.